Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Арайлы Астана бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Сырым Әуесхан. Ол ойлаған ісіңізді оңтайлы атқарып, шаруаңыздың шапшан шешілуіне септігін тигізетін мекеме. Бүгінгі хабарымыз халыққа қызмет көрсету орталығы туралы болмақ. Барлық құжатыңызды бір мекемеде рәсімдей аласыз. Қазіргі таңда Астана қаласы бойынша барлығы 7 халыққа қызмет көрсету орталығы қызмет етеді. Көлігі бар азаматтар үшін арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Астана қаласының көліктерін рәсімдейтін бірден бір мекеме осы халыққа қызмет көрсету орталығы. Еліміздің түкпір-түкпірінде көпшілікке ыңғайлы халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылғалы бері республика тұрғындарының тіршілігі біршама жеңілдеп қалғаны рас. Бұл жерде мемлекетіміздің барлық азаматтарына түрлі ресми құжаттарға және басқа да сұраныстарға қатысты сапалы әрі тез қызмет көрсетіледі. Осындай тиімді жұмыс атқарып жүрген мемлекеттік мекемелерде байтақ отанымызды мекен еткен барлық ұлт өкілдеріне тең дәрежеде қызмет көрсетілуі бірлігі жарасқан, ынтымағы келіскен бір тұтас ел екеніміздің айғағы болса керек. Қазіргі таңда Астана қаласы бойынша барлығы 7 халыққа қызмет көрсету орталығы қызмет етеді. Орталығымызда 700-ден астам қызметкерлер жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар орталықта бізде кеңес беру секторы, күту секторы, өзіне өзі қызмет көрсету секторы, сонымен қатар реттеу залы бар. Айтап өтетін болсақ, орталыққа келген әр азамат алғашында келетін жері ол кеңес беру бөлімі. Ол дегеніміз әр азамат өзінің қызмет түріне байланысты сапалы кеңес алып, сонымен қатар біздің қызметкерлер ол кісіге электрондық кезек талонын береді. Бүгінде республикада 270 халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Осындай орталықтарда 2011 жылы қызметтің 59 түрі, 2012 жылы 113 түрі көрсетілді. Мақсат – ел азаматтарының уақытын үнемдеп, құжаттарға қатысты шаруаларды барынша жеңілдету. Сол себепті де бұнда үйреншікті қызмет түрлерімен қатар электронды үкімет қызметін пайдалануды үйретуде жолға қойылған. Халыққа қызмет көрсету орталығы бір терезе қағидаты бойынша мемлекеттік қызметтерді жүргізу үшін құрылды. Барлық адамдар үшін тең дәрежедегі қол жетімділікті қамтамасыз ету. Сонымен қатар түрлі мемлекеттік органдардың қызметтерін бір мекеменің астында өткізу осы орталықтың артықшылығы болып есептеледі. Электронды үкімет ақпараттық технологиялар көмегімен ішінара келісушілікті қамтамасыз ететін мемлекет пен азаматтар арасындағы, сондай-ақ мемлекеттік органдардың өзара әрекеттестігінің бірыңғай механизмі. Мемлекеттік органдарға кезекті қысқартып, анықтама, куәлік, рұқсат құжаттарын және тағы басқаларын алуды жеңілдетуге, әрі жылдамдатуға мүмкіндік берген де дәл осы жүйе. Басқаша айтқанда, электронды үкімет деп лицензияны рәсімдеу үшін ЖСН ғана керек болатын, коммуналдық қызмет ақылары мен айыппұлдарды онлайн жүйесінде төлеуге болатын, анықтама алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жеке куәлік қана талап етілетін, бизнесіңізді өз бетіңізше тіркеуге немесе электронды үкімет порталында небәрі 10-15 минут ішінде анықтама алуға, күн-түн демей кез келген уақытта баланың балабақшаға кезегін көруге, мекенжай анықтамасын ұялы телефонға алдыртуға болатын және осы секілді басқа да көптеген жағдайларды айтамыз. Электрондық кезек талон алғаннан соң күту залына барып өзінің кезегін күтеді. Бұл шамамен 20 минуттан аспау керек күту уақыты. Сонымен қатар орталығымызда өзіне өзі қызмет көрсету секторымыз бар. Ол дегеніміз электрондық үкімет порталын біздің халыққа жетілдіріп, танытып, үйрету. Бұл үшін азаматқа керегі
тек қана электрондық цифрлы қолтаңба. Иә, халыққа қызмет көрсету орталықтарында елдің игілігі үшін атқарылып жатқан шаруа жетерлік. Тіпті басқа мемлекеттік ұйымдармен бірлесе атқарылатын қызметтер де қарастырылған. Ал құжаттандыру бөліміне келетін болсақ, бұл жерде халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлерімен қатар миграция қызметкерлері бар. Олар атап айтатын болсақ, тұрғылықты мекенжайға тіркеу, сонымен қатар құжаттандыру. Ол дегеніміз жаңа жеке куәлігін, паспортын ауыстыру болып табылады. Халыққа қызмет көрсету орталығында барлық азаматтардың құқығы тең дәрежеде қаралады. Республика бойынша барлық өңірлерде орын тепкен бұндай орталықтар мемлекетіміздің әр тұрғынына өз қызметін ұсынуға әзір. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысының тиімділігін арттыру үшін 2011 жылы электронды үкіметтің инфрақұрылымымен біріктіру, одан кейін толық жаңғырту жүргізілген болатын. Нәтижесінде халыққа қызмет көрсетудің уақыты біршама қысқарған екен. Жалпы қазіргі халыққа қызмет көрсету орталықтарында халық үшін барлық жағдай жасалған. Тіпті мүмкіндігі шектеулі адамдарға да қызмет көрсетудің әртүрлі жүйелері қарастырылған. Астана қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының хабарлауынша, мемлекеттік қызметтерді көрсету стандартында кез келген өтініш беруші немесе оның ресми өкілі халыққа қызмет көрсету орталығына өзі келуі тиіс. Бірақ мүмкіндігі шектеулі жандар үшін бұл талаптарды орындау кей жағдайда қиынға соғатын болғандықтан халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері өздері келіп азаматтың үйінде қызмет көрсетуі жайлы шешім қабылданған болатын. Осыған орай, бүгінде әрбір бірінші, екінші топтық мүгедектігі бар азаматтар халыққа қызмет көрсету орталығы қызметтеріне үйінде отырып-ақ тапсырыс бере алатын жағдай жасалған. Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы орта туғызуға баса назар аударылуда. Осы мақсатта халыққа қызмет көрсету орталықтарында қосқан үлесі өте зор. Астана қаласы бойынша 7 орталық халыққа жұмыс атқаруда. Жалпы саны 212 мемлекеттік қызмет түрі көрсету барысында мүмкіндігі шектеулі жандарға барлық қолайлы жағдай жасақталған. Бұл ең алдымен есік алдындағы пандус. Орталыққа келген мүмкіндігі шектеулі азаматтар кіруге қандай да бір қиындық туғызып жатқан жағдайда орталық қызметкерлерін қоңырау арқылы көмекке шақырта алады. Сонымен қатар электронды кезек талонын алған мүмкіндігі шектеулі жандар электронды кезегін барлық азаматтармен бірге күтпей-ақ жеңілдік терезесі арқылы өзіне қызмет ала алады. Ол үшін 14-14 қысқа нөмірі арқылы бірыңғай байланыс орталығына қоңырау шалып, өзі жайлы ақпарат беріп, қызметті алуға қажетті құжаттар тізімін анықтап, мекенжайын айту керек. Осы ақпаратты алған байланыс орталығының қызметкерлері қызмет алушыға қолайлы уақытты таңдап, ақпаратты сол ауданның халыққа қызмет көрсету орталығының бөліміне жібереді. Ал анықталған аудан бөлімі 72 сағаттың ішінде қызмет алушының үйіне барып қызмет көрсетеді. Айта кетейік, Астана қаласы бойынша жалпы 7 халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Аталған мекемелерде 191 мемлекеттік қызмет түрін көрсететін орталықтарда мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай жасалған. Есік алдындағы пандус пен шақырту қоңырауынан бастап, арнайы жеңілдік терезесі мен есту, сөйлеу қабілеті төмен жандарға ымдау тілін білетін қызметкерлер де даярланды. Бұл туралы Астана қаласы әкімдігінің ресми сайты мәлімдеп отыр. Әрбір бірінші және екінші топтық мүгедектігі бар азаматтарға халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы көрсетілетін қызметтер түрлерін үйде отырып тапсырыс арқылы ала алатын жағдай жасақталған. Ол үшін қысқа нөмірлі 14-14 бірыңғай байланыс орталығына қоңырау шалса болғаны, қоңырау шалу барысында өзінің мекен жайын, байланыс телефонын және де мемлекеттік қызметтер қызмет тізімдемесін білсе болғаны. Сонымен қатар азаматтардың қалауы бойынша электрондық цифрлы қолтаңба беріледі. Электрондық және де электрондық үкімет арқылы
жұмыс істеуді үйретеді. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жалғыз терезе қағидаты бойынша халыққа жүргізуші куәлігін беру және автокөлік тіркеу бойынша мемлекеттік қызметтерді көрсететін ұйым. Бірінші мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы 2012 жылы желтоқсан айында Қарағандыда пилоттық режимде іске қосылды. Астана қаласының көліктерін рәсімдейтін бірден бір мекеме осы халыққа қызмет көрсету орталығы болып табылады. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының штаты 100-ден асады. Сонымен қатар автокөліктерін тіркеуге келген азаматтар осы агрегаттарды салыстыру пункті арқылы өтіп, айыппұлы бары жоғын қарап, содан соң біздің мамандарға өтуіне болады. Бұл жерде автокөліктерді тіркеу және тіркеуден шығару, сонымен қатар жүргізуші куәлігін алып жатады. Қызмет көрсету уақыты 2 сағаттан аспауға тиіс. Жобаны сәтті іске асыру нәтижесінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұл тәжірибені еліміздің барлық ауқымында жүзеге асыруды тапсырды. Соның себебімен елордамыздың төрінде де көлік иелеріне жылдам әрі сапалы қызмет көрсететін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы өз жұмысын жасап келеді. Ал мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында көлікке қатысты барлық құжаттар рәсімделеді. Ал ең алғашқы көлік құжатын алуға ниеттенген адамдар үшін сол шаруаның айналасындағы барлық істерді бір жерден атқаруға барлық жағдай қарастырылған. Сол құжатқа тапсырған адам өзінің автокөлікті айдау шеберлігін осынау автодронда сынай алады. Ол үшін осы жерде 4 жеңіл көлік, 1 автобус және 1 мотокөлік қарастырылған. Бизнес үдерістерді автоматтандыру, барлық дерекқор базалары мен мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерін ықпалдастыру, сондай-ақ жүргізуші куәлігін беру және автокөлік құралын тіркеу үшін қажетті барлық кезеңдерді бір кешеннің шегінде біріктіру нәтижесінде осы қызметтерді көрсету орташа есеппен 2 сағатқа дейін қысқартылды және азаматтардың тиісті құжатты әзірлеуге жауапты орындаушылармен тікелей байланысы жойылды. Бүгінде Қазақстанда Астанамыздан бөлек Алматы, Қарағанды, Тараз, Ақтау, Павлодар, Петропавл, Қызылорда, Талдықорған, Қостанай және Ақтөбе қалаларында 11 мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Сонымен қатар теориялық емтихан тапсыра алатын жол, сонымен қатар электрондық бағдаршаммен жабдықталған автодромымыз бар. Ол жерде жүргізуші куәлігін алғысы келген азаматтар бірінші теория тапсырып, содан соң практикалық ретінде осы жерде бізде А, Б, С, Д категорияларында автокөліктер бар. Сонымен қатар мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында медициналық 083 У анықтамасы алуға барлық жағдайлар жасалған. Ол дегеніміз жаңа шоферская комиссия дейді. Сонымен қатар наркологтар мен психиатрлар осы жерде орналасқан. Елордадағы халыққа қызмет көрсету орталығы туралы ұзақ айта беруге болады. Әйтсе де оның барлық артықшылықтарын бір бағдарламаға сыйдыру мүмкін емес. Бастысы тек бейбіт елдің берекесі артып, тыныштық сақталған мемлекетте ғана ырыздық артатыны ақиқат. Ал халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысының жылдан жылға тиімді бола түсуі осы сөзіміздің дәлелі болса керек. Міне құрметті көрермендер, бүгінгі хабарымыз халыққа қызмет көрсету орталығы туралы болды. Уақытымызды үнемдеп, жоғымызды түгендеп беретін еліміздің игіліктерін пайдалана білейік және соның қадіріне жетейік. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.